Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting off licks in the bando. Legacies. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Фри Джонни арнасы. Достар, бұл жаңа видео. Бұл видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай, мен тағы да өзімнің үш подписчигімнің аккаунтіне донат жасадым, достар. Міне, осындай супер ящик алып бердім. Бұл супер ящикте, міне, осындай керемет набор бар және де 300 алмаз бар. Қазір осыны құртатын боламыз. Олай болса, достар, мен қазір осыларды құртатын боламын, ашатын боламын. В общем, қазір сатып алатын боламын. Міне, достар, мен сатып алып бердім. Успешно приобретен дей ма, сондай бір нәрсе дейді. Міне, особая посылкамыз, міне, розовый ктулка дей ма, розовый ктулка, аты да біртүрлі екен, достар. В общем, осындай бізге набор берді және де 300 алмаз берді, достар. Өте керемет, достар, өте керемет. Міне, сразу надеть дейміз, достар. Міне, осындай кереметтей набор берді бізге, достар. Ал енді, достар, бізде 329 алмаз бар, осыны қазір құртатын боламыз. Бұндай видео неге түсіріп жатырсың десеңіздер, өйткені сіздер алдыңғы видеода 10 мың просмотрдан асырып жіберіпсіздер. Олай болса, міне, біз осы 323 алмазды құртатын боламыз, достар. Мен бұған оружейный джекпот ашамын. Әрине, бұл жерде мен Скар Купидонды ашатын боламын, достар. Неге десеңіздер, достар, өйткені мен алдыңғы өзімнің подписчигіме бір попыткадан навсегда түсірген болатынмын. Енді осы балаға да түсіре алатын шығармын деген ойдамын. Олай болса, кеттік, ашайық. Бір күнге түсті, нормально. Тағы ашамыз, достар, кеттік. 3 күнге түсті Скар Купидон, нормально. Ең мықты Скар Купидон осы, ең мықты оружие осы, достар. Бір күнге түсті, нормально. Открыть. Че-то бізде сеть ұстамай тұрған секілді, достар. Күте тұрайық, че-то сеть ұстамай тұр бізде. Время получения ответа не, бір нәрсе, бір нәрсе деді. В общем, оқып үлгермей қалдым. В общем, сондай болды, достар. О, тағы да ашылды. Открыть. 7 күнге түсті, нормально, достар, нормально. Кеттік, ал, ашайық. 3 күнге түсті. Болады енді, достар, нормально болады енді. Осыған да қанағат дейміз енді, достар. Енді бізде 83 алмазымыз бар. Біз тағы да екі ақ рет аша аламыз. Олай болса, кеттік, тағы да бір рет, тағы да екі рет ашайық, достар. Енді бір бірден екі ақ рет аша аламыз, достар. Бұл ең соңғы екі попыткамыз, достар. Олай болса, кеттік, ашып тастайық, достар, кеттік. Бір күнге түсті, нормально, достар. Ең соңғы попытка, достар, ең соңғы попытка. Бір күнге түсті. Ё-моё, достар, ебой, мә, достар, түспейді бізге, түспейді, түспейді, түспейді. Бірақ алдыңғы менің немде осындай не түспеді, достар. Скар Купидон сразу бір попытка навсегда түседі. Ё-моё, міне, достар, осындай, міне, көріп тұрғандарыңыздай, осындай берді бізге. Өте кереметтей, өте керемет дегенде енді былай мықты деп айта алмаймын, бірақ өте күлкілі екен, достар. Өте күлкілі набор, өте біртүрлі екен, ұнады маған, достар. В общем, достар, енді біз олай болса екінші подписчиктің аккаунтіне кеттік. Міне, достар, біз уже екінші подписчиктің аккаунтіне кірдік, достар. Міне, осы аккаунтке қазір мен өте кереметтей, міне, көріп тұрғандарыңыздай, осындай 20 лутбокс бар және де 299 алмаз қосып беретін супер ящик алып беретін боламын, достар. Осыны қазір алып беремін және де ішіндегі барлық лутбокстардың бәрін ашып тастайтын боламыз. 5-6 скиндер түседі деген ойдамын және де наборлар түсіретін боламыз, достар. Олай болса, кеттік. Міне, достар, успешно приобретен деп жазылып тұр. Біз бұны сатып алдық. Енді открыть дейміз және де бұл жерде бізге 20 лутбокс и кереметтей 300 алмаз берді, достар. Общий 300 алмаз берді, достар. Олай болса, біз уақыт кетірмей сразу складқа кіретін боламыз және де лутбоксқа кіріп, сразу аниме деген лутбокстан бесеуін ашатын боламыз, достар. Уақыт кетірмей сразу бес бестен ашамыз. Кеттік, ал. Өте кереметтей 8 күнге фамас, қалғаны 7 күнге СКС түсті. Нормально, достар, болады бізге. Бір күн, бір күн, бір күн, 3 күн, 7 күн. Нормально, достар, болады бізге бұл. 3 күн, бір күн, бір күн, бір күн, 3 күн дейді. Бұл жерде бір ақ рет скар түсті. Кеттік, ал. 3 күн, 7 күн, 7 күн, бір күн, бір күн. Өте кереметтей, достар, бұл ең соңғысы өте кереметтей болды, өте көп күнге берді деген ойдамын, достар. Қазір ең соңында көретін боламыз. Олай болса біз джекпотқа кіретін боламыз және де Рафаэля дейді, убежающий Рафаэля дейді, соны ашатын боламыз. Сразу 10 штугын ашатын боламыз, достар. А жоқ, бізде қазір 23316 золото бар екен. Біз золотой джекпоттан сразу 10 штугын ашатын боламыз, достар. Неге бұлай ашып жатырсың десеңіздер, өйткені бір баг бар еді, осындайды сразу 3000-ға ашып, одан кейін барып джекпотты сразу 10 штугын ашсаң, әйтеуір бір набор береді, достар. Ал енді біз Рафаэлға кіріп сразу 10 штугын ашатын боламыз. Кеттік ал. Набор береді бізге. Міне, достар, бір попыткадан, уже бірінші попыткадан бізге набор берді, және де үшінші попыткадан набор тұр тағы да, достар. Өте керемет, өте керемет. Бірақ бір мықты наборлар емес, болады енді бізге осыған да қанағат, достар. Главное, мұнаймасақ болды, достар. Кеттік ал, тағы да бір рет ашайық. Енді, достар, бір-бірден екі-ақ рет қалды. Бізге фрагмент түсті, достар, фрагмент. Давай бізге набор бересің ба, бір нәрсе бер енді. О, бізге набор берді, достар. Өте кереметтей набор берді, бірақ бұл маған ұнамайды, достар. Ал енді, достар, міне біз енді коллекцияға кіретін боламыз. Сол жерден біз қандай оружие түсті және де қанша күнге түскенін барлығын тексеріп көретін боламыз. Олай болса кеттік, оружиеға кіреміз. Міне көріп тұрғандарыңыздай бізге дробаш 13 күнге түсті. Өте керемет, өте мықты, достар. Урон 2 екен, база жоқ, достар. АК Дракон урон 2 дейді, база жоқ, достар. Скорострельность 1 екен, минус магазин. Нормально, достар, өте керемет, өте мықты. Мыналар маңызды емес, бұлар золотой джекпоттан шықты. Және де мына жерде футуристический бізде Скар, достар, өте керемет, өте керемет. Бірақ та бұл Скар Купидонға жетпейді, достар, бірақ нормально 3 күнге түсті. Топ игрок деген МП40, достар, бұл бізге 6 күнге түсті, нормально, достар. СКС бізге 7 күнге түсті. О, болады, болады, болады. Перезарядка 2 екен. Урон 2 аниме өте керемет, достар. Бізге 8 күнге түсті. Нормально, достар, нормально. Міне, достар, в общем, осындай заттар түсті. В общем, бұл екінші подписчиктің аккаунты болған. Ал енді біз үшінші подписчиктің аккаунтына кеттік. Міне, достар, біз уже үшінші подписчиктің аккаунтына кірдік. Және де мен бұл аккаунтке не алып берген жоқпын, супер ящик деген алып берген жоқпын. Мен бұл аккаунтке 520 алмаз құйдым. И ішінде өзінің, в общем, алмаздары болды, достар. Міне көріп тұрғандарыңыздай осындай алмазымыз бар біздің. Енді, достар, мен бұл аккаунтпен джекпот айналдыратын боламын, достар. Бұл қандай джекпот айналдыратын дейтін болсаңдар, мен алмазный джекпотты айналдырамын. Неге екенін қазір көрсетемін. В общем, мен қазір бүйтемін, золото джекпотты үш мың золотоға айналдырам. И қайттан алмазный джекпотты 400 алмазға айналдырған кезде бізге бір нәрсе түсіп қалар. Олай болса мынаны құртып тастайық, достар. Бір купонымызды құртып тастайық. Дым бермеді, достар. Енді бұл да керек болып қалар бізге, керек болып қалар магазиннен бір нәрсе алған кезде. Олай болса біз золотой джекпотқа кіріп және де 3000 золотоға айналдыратын боламыз. Сондай баг бар, достар, кейбіреулерін біледі ішінде. В общем, көріп отырғандардан білетін болсаңдар, в общем, осындай багты плюс қойып кетіңдер комментарийге, білеміз деп. Енді бұл жерден түскен заттар маңызды емес бізге. Бізге алмазды джекпоттан не түсу керек. Енді видео күшті болсын деп, енді бір нәрсе шығып қалар деген оймен осындай ашып отырмын, достар. Бір набор түсетін шығар деген ойдамын. Жо, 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 достар, бізге ештеңе түскен жоқ. Енді көріп тұрғандарыңыздай бұл жерде бізге андай қызыл бір нәрсе жетондар беріп жатыр. Неге десеңіздер, өйткені бізде оның бәрі бар. Бұл өте мықты аккаунт, бұл аккаунтта барлығы бар, достар. Енді бізде бір купон бар, кетті ал. Ең соңғы мүмкіндігіміз жоқ, бұл да дым берген жоқ, жай ғана бізге қызыл не берді, в общем, жетон. Міне көріп тұрғандарыңыздай бізде бәрі бар. Енді бір 5-6 зат қана жоқ шығар, қалғанының барлығы бар, достар. Өте мықты аккаунт, достар. Өте мықты аккаунт, достар, в общем. Енді біз алмазный джекпотты айналдырмаймыз. Неге десеңдер, мен осы аккаунттың иесіне қалдырып қойғым келіп отыр, достар. Осы 136 алмазды өздері құртайыншы деп еді, өзі 100 алмаз қалдырып қойшы, өзім құртайыншы деп айтып еді маған. Енді өзі құртатын болады, достар. Олай болса, сіздермен болған Фри Джонни. Осымен видео аяқталды. Давайте. А, Джо, Джонни емес, достар, Джонни емес. Негізі мен бүгін өзгерттім Джонни деп. И в общем, давайте, достар, сіздермен болған Джонни. Бәріңізге сәттілік, давайте.